Армысыз ардақтағайын ұлттық арнаның тікелей эфирін ары қарай ақпарат қызметі жалғастырады. Студияда Мөлдір Әбдірайым. Жеке сәйкестендіру нөмірін беру тәртібі қатаңдатылды. Бұл өзгеріс шетел азаматтарына қатысты. Ішкі істер министрлігі мемлекеттік қызмет көрсету қағидаларын бекіту туралы бұйрықты талқылауға шығарды. Жаңа ережеге сәйкес шетел азаматтары ЖСН алу үшін онлайн өтініш бере алмайды. Яғни міндетті түрде халыққа қызмет көрсету орталығына жүгіну керек. Егер құжаттар толық болмаса, немесе мерзімі өтіп кеткен болса, оның өтініші қабылданбайды, мемлекеттік қызмет көрсетуден бас тарту туралы қолхат беріледі. Елімізде көлеңкелі экономика 18,8% төмендеді. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен қаржылық бақылау агенттігі өкілдерінің кездесуі кезінде белгілі болды. Бүгінде бизнес өкілдеріне қатысты тергеу амалдарының 90% таспаға түсіріледі. Және істердің 80% электронды форматта тіркеледі. Бұл 2023-2025 жылдарға арналған көлеңкелі экономика мен күрес жоспары аясында іске асырылып жатыр. Сондай-ақ қазір мемлекет басшысының тапсырмасымен экономикалық заң бұзушылықтардың кейбір құрамын ізгілендіру бойынша заң жобаланып әзірленуде. Бағалы металдардың заңсыз айналыммен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Олар 4 жыл бойы Ақмола облысы Бестөбе кентіндегі шахтадан қайта өңделген алтынды сатып алып келген. Кейін қолда бар шикізат арқылы жерасты цехтарында зергерлік бұйымдар жасап, Астана мен Шымкент қалаларындағы сауда үйлеріне жіберіп отырған. Тінту барысында құны 35 миллион теңгеден асатын алтын құйма мен сатуға дайындалған 335 дана зергерлік бұйым тәркіленді. Қаржылық мониторинг агенттігінің мәліметінше, соңғы 2 жылда күдіктілер арасындағы ақша айналымы 300 миллион теңгеден асқан. Аталған іс бойынша 5 адам күдікті деп танылып, үшеуі қамауға алынды. Қазақстан тәуелсіздігін мойындамай, жұмысшылардың халық кеңесі ұйымын құрған сепаратистерге қатысты сот үкімі шықты. Естеріңізге сала кетсек, биыл 19 наурыз күні Петропавлдың 19 тұрғыны жергілікті колледждің бірінде бас қосып декларация қабылдаған. Әлеуметтік желіде Қазақстанның тәуелсіздігін жоққа шығаруды мақсат еткен жазбалар жариялаған. Жиынға қазақстандықтардың 4-і ғана сотталып, қалған куәгер ретінде жауап берді. Вячеслав Зудерман 9 жылға бас бостандығынан айырылды. Елена Болдырова, Мадина Қапарова және Ольга Бережновалар 7 жылға сотталды. Олар жазасын орташа қауіпсіздік мекемесінде өтейді. Тұрмыстық зорлық зомбылыққа әрбір үшінші отбасының мүшелері тап келеді. Ресми мәліметтер осылай деп дабыл қағады. Тіркеуге алынған қылмыстардың 30% қатыгездік әрекеттерге байланысты қозғалады. Зорлық зомбылыққа қарсы белсенділік 16 күн акциясы жастармен кездескен мамандар осындай деректер келтірді. Басқосуда тәжірибелі психологтар мен полиция инспекторлары отбасылық құндылықтардың айқын бағыттарына тоқталды. Топ мүшелері тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты мәліметтерді бір ізге түсіру үшін осы іспен айналысатын арнайы құрылым жасақтауды ұсынып отыр. Әр регионда өзінің бір несі болу керек. Басқармасы осыны жаңағы бақылап отыру. Өйткені бәр информация, ақпарат сол жаңағы басқармаға келіп, негізі жаңағы статистика өзгермеу керек. Үндістанда опырылған туннельде қалған 41 жұмысшының барлығы аман есен құтқарылды. Олар тастармен бітеліп қалған қапаста 2,5 апта болған. Құтқару жұмыстары содан бері үздіксіз жүргізілді. Нәтижесінде жұмысшылар бір-бірлеп дөңгелекті зембілмен шығарылған. Барлығы жедел жәрдем көліктерінен жақын жердегі ауруханаға жеткізілді. Олар қарашаның 12-сінде туннель жұмыстарымен айналысып жатқанда тас пен топырақ көшіп шыға алмай қалған еді. Күн сайын жұмысшыларға болат құбырлар арқылы оттегімен ыстық тамақ берілді. Қырғызстанда пиротехника тиелген жүк көлігі жарылып, бір адам қайтыс болды. Бішкек, Нарын, Торугард бағытында келе жатқан көлік аударылып, өртене бастаған кейін тиелген от шашулар атыла бастайды. Оқиға орнына 2 өрт сөндіру бригадасы келген, дегенмен жүк көлігінде болған бір адамның өмірін арашалап қалу мүмкін болмаған. Қазір оның кім екені анықталып жатыр.
Батыс аймағы желісінің қуаттылығы 2 есеге артты. Атырау облысында жаңадан салынған электр желілері іске қосылды. Тұтынушыларды тұрақты энергиямен қамту мақсатында Батыс Қазақстан энергетикалық торабы Атырау Маңғыстау бағыты бойынша жалпы ұзындығы 780 шақырымға жуық 220 киловаттық 5 электр беру желісін салды. Және тағы 5-еуінің қуатын артыру жұмыстары жүргізілуде. Осылайша өзге аймақтардан оқшауланып қалған Батыс желісінің негізгі мәселесі шешілді. Мұның барлығы электр желілерінің өткізу қабілетін екесеге ұлғайтуға мүмкіндік берді. Нәтижесінде еліміздің батыс өңіріндегі тұтынушылар үшін энергоблоктарда, оның ішінде маяк станциясында авариялық жағдайлардың саны едәуір азаятын болады. Ұлытау облысы Жаңаарқа ауданына қарасты Бидай қауылында фельдшерлік акушерлік пункт салынады. Енді жергілікті жұрт Шалғайдағы қалаға аудан орталығына сабылмайды. Мекеме іске қосылған соң 1400-ден астам тұрғынға медициналық қызмет қол жетімді болады. Оның құрылысына облыстық бюджеттен 133 миллион теңге бөлінген, ғимаратқа ауыз су құбыры мен кәріз жүйелері тартылған. Медициналық нысанның 19 бөлмесі бар, олардың іші фельдшерлік акушерлік пунктке қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Атырауда жас мамандарға берілетін сыйақы мөлшері артуы мүмкін. Жергілікті денсаулық сақтау басқармасы өзге облыстан келген дәрігерлерге берілетін қаржыны 10 миллион теңгеге дейін көтеруді ұсынды. Олар бұрын 3-5 миллион теңге алып келген, қазіргі таңда облысқа 160-тан астам жалпы тәжірибелі дәрігер, акушер, гинеколог, хирург пен травматолог сынды мамандар қажет. Сондай-ақ басқарма өкілдері білікті кадрларды тарту үшін сыйақыдан өзге баспана мәселесін реттемек. Ол үшін отбасы банкке бюджеттен 1 миллиард теңге бөлініп, алғашқы жарнасыз әрі 5%-бен несиеге пәтер беруді қарастырып жатыр. Айта кету керек, былтыр Атырауға 59 дәрігер өзге өңірлерден ауысып келсе, биыл бұл көрсеткіш 2 есеге көбейген. Әсіресе Ақтөбе, Орал, Алматы мен Шымкенттен келетін жас мамандар көп. Менің ойымша, бұл жастарға өте үлкен мүмкіншілік. Өткені қазіргі жастар үшін пәтер мәселесі, жұмыс мәселесі ол өте өзекті. Өскемен қаласын кешеден бері түтін аралас тұман басып тұр. Қазгидромет орталығы кейбір аумақтарда ауа құрамындағы зиянды қалдықтар қалыпты мөлшерден 18 есеге дейін артып кеткенін хабарлайды. Экологтар көмірге автокөліктен шыққан түтін қосылып, жағдайды ушықтырып тұрғанын хабарлады. Өйткені Өскеменде соңғы 5 тәулікте жел жоқ. Әзірге кеткен ақпараттар легі осындай. Алда ауа райы мәліметі ұлттық арна қосулы болсын. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубекқызы, назарларыңызға 29 қараша сәрсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, сынапы анасы Петропавл мен Қостанайда күндіз +1, түнде 2-1 градус суық. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда күндіз +2, түнде 2-4 градус суық. Орталыққа тоқталса, Қарағандыда күн ала бұлтты, Жезқазғанда қар жауады, термометр бағаны күндіз +7-4, түнде Қарағандыда +2, Жезқазғанда 1 градус жылы. Семей мен Өскеменде күн бұлтты, ауа температурасы күндіз +4-6, түнде 4-2 градус суық. Батыстың басым бөлігінде күн бұлттанады, сынап бағанасы Оралда күндіз -2, түнде 6 градус суық. Термометр бағаны Атырау мен Ақтөбеде күндіз -3, түнде Атырауда +2, Ақтөбеде -1 градус. Сынап бағанасы Ақтауда күндіз +7, түнде 2 градус жылыны көрсетеді. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн бұлтты, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта күндіз +17 градусқа дейін көтеріледі, түнде Талдықорғанда -1, Қонаевта 5 градус жылы. Термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда күндіз +13-6 градусқа дейін көтеріледі, түнде +8-4 градус. Таразда күндіз +14, түнде 6 градус жылы. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкентте өткінші жаңбыр, Алматыда жауын шашынсыз, сынап бағанасы түнде +9-6 градус жылы, күндіз Шымкентте +14, Алматыда 16 градус жылы. Елордамызда өткінші қар жауат, күндіз +4, түнде 1 градус суық. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.